Қызылорда қаласында 5 жасар бала жоғалды. Әлтайыр есімді бүлдіршін Титов қыстағында тұрады. Ол күні кеше таңғы 10-дар шамасында үйінен шығып кетіп оралмаған. Әлтайыр Мақсатұлын іздестіру жұмыстарына бүгін еріктілер мен төтеншіліктер тартылды. Әріптесім Азамат Әуесханның репортажы. 27-ші сағат 11:00 шамасында үйінен шығып қайта оралмаған. Осы жасөспірім іздестірілуде. Кешелі бері Қызылорда қаласы Титов мөлтек ауданының 5 жасар тұрғыны Бақыт Әлтайыр Мақсатұлы іздестіріліп жатыр. Ол 27 сәуір күні таңғы 10-дар шамасында үйінен шығып кетіп қайта оралмаған. Қазіргі таңда тәртіп сақшылары, атап айтсақ, облыстық полиция департаменті, қалалық полиция басқармасы, төтеншіліктер және еріктілерден құралған жалпы саны 500-ге жуық адам іздестіру жұмыстарына жұмылдырылған. Олар құрылысы аяқталмаған нысандар, үйдің шатырлары мен жертөлелерді, өжірелер мен аулаларды іздестіріп жатыр. Осы айтарымыз, мынау қаламыздың тұрғындарына Титов, мынау Гагарин мөлтек ауданы, Комсомол жақын орналасқан осы мөлтек аудандардың тұрғындарына айтатынымыз, осы мынау 5 жасар баланы егер көрген білгендеріңіз болса, 112 нөміріне хабарласып, полицияға хабар берсеңіздер. Себебі 5 жасар бала, бұл бала енді кешеден бастап жоқ деп жатыр, сондықтан қай жерде жүрген, қайда жүрген біз бүгінгі күні таппай жатырмыз. Осыны біз Қызылорда облысы волонтерлар фронт офисі бірлесіп полициямен бүгін енді табамыз деген үміттеміз. Полиция қызметкерлерінің күшімен қаланың көп қабатты үйлерінің шатырлары, өжелер, ауладағы люктер, құрылысы бітпеген ғимараттар, жертөлелер қазір іздестіріліп, жасөспірім баланың суреттері тұрғындардың назарына ұсынылуда. Бұл жұмыстар полиция департамент бастығының қатаң бақылауында. 5 жастағы Әлтайырдың ерекше белгілері арық денелі, бойы 80-90 сантиметрдің аралығы, шашы қысқа қара түсті, көзі қой көзді, және сол жақ маңдайында тыртығы бар. Үстіне киген киімі сұр түсті күртеше, ақ түсті футболка және қанық көк түсті трико, сонымен қатар өрмекші адамның суреті бейнеленген аяқ киім киген. Егер де осы баланы көрген білгендер болса, экранда көрсетілген нөмірлерге немесе 102 нөміріне хабарласуларыңызды сұраймыз. Азамат Әуесхан, Алмат Меңдібай, Тосқан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.